2020 жылдың желтоқсаны. Ел тәуелсіздігіне 29 жыл. Әлемдік тарих тұрғысынан қарағанда онша көпте уақыт емес. Дегенмен, осы жылдарда біз әлемге және болашақ ұрпаққа тәуелсіз Қазақстан атты жасампаздықтың ұлы жемісін ұсына алдық. Сол себепті бұл кезең біз үшін ұлы дәуір. Нұрсұлтан Назарбаевтың «Тәуелсіздік дәуірі» кітабынан. Қайырлы күн, құрметті ұстаздар, оқушылар, қадірменді ата-аналар! Еліміздің тарихында алтын әріппен жазылған ұлы күн «Тәуелсіздік күн». Бұл байтақ еліміз үшін теңдесі жоқ тарихи күн. «Тәуелсіздік» – ұлы даланы мекен еткен бабаларымыздың асыл арманы. «Тәуелсіздік» – тәуекел еткеннің ғана тағдырына бұйыратын бақыт. Дорогие друзья, сегодня мы отмечаем 29-ю годовщину нашей страны. День, когда высоко взметнулся стяг нашей республики и осуществилась многовековая мечта нашего народа. On December 16, 1991, a new state appears on the political map of the world, the Republic of Kazakhstan. Dear compatriots, we congratulate you on this state holiday. Independence Day of the Republic of Kazakhstan. Қазақ елі күні кеше ғана пайда болған бұратана халық, бұралқы ел емес. Осынау ұлан ғайыр ұлы далада талай адуыны күшті мемлекет өмір сүрді. Ерте дәуірдегі сақ ғұн бірлестігі. Орта ғасырдағы түрік қағанаты мен алтын орда. Бергі замандағы Қазақ хандығы соның айғағы. Несколько веков наши предки боролись за независимость на родной земле, которую защищали кровью и потом. И мы добились заветной цели 16 декабря 1991 года. Именно в этот день была поставлена точка для перехода в новую эпоху. С этого дня началась эра независимости. 1990 жылдардың басы, бұл жылдары жағдай мүлдем басқаша еді. Қазақ елі құдды жерге түсіп сынған табақтың сынығы тәрізді болатын. Алдымызда қатаң дилемма тұрды. Боламыз ба, жоқ әлде ордай тозамыз ба деген. Казахстанская экономика оказалась в руинах постсоветского периода. В те непростые годы средняя продолжительность жизни упала почти на 5 лет. Резко упала рождаемость. Из аптек исчезли жизненно важные лекарства. Меняли род занятий учителя, ученые и врачи. Закрывались детские сады, школы и профучилища. Ал бүгін. Бүгін ұлы дала елі күллі адам затқа аттаныз. Тіпті төрт күл дүниеге төрелік айтатын деңгейге жетті. Алдымен, көне түріктің бірілі байрағының мұрагері, көк туымызды Біріккен ұлттар ұйымының төрінде желбіретті. Әнұранымызды әлем көгінде әуелетті. Елтаңбамызды мәңгілік мөрге айналдырды. Төл теңгемізді енгізіп, ата заңымызды қабылдадық. Қарулы күштерімізді құрып, шекарамызды шегендедік. Мемлекеттік тілімізді әлемнің ең биік мінберінен сөйлеттік. Өткенге қазіргі кезең тұрғысынан сөз салу және болашақты ойлай отырып, өткенді ұмытпау біздің ортақ міндетіміз. Қыран қосы қалықта қия құшқан, ашық аспан астында бақыт құшқан. Сағынамын, шалғай кетсем, сарарғаның
оны шығарған елдің аты. Жер байлығы арттырған мол қуаты. Аспанында желбіреп көк байрағы. Нәтижеміз халықаралық дәрежеде шекарасызығын шегенделуі. Қазір жеріміз бір тұтас, оған ешкімнің қол сұғуына, баса көктеп кіруіне жол жоқ. Бұл ұлттық тарихтағы ұлы іс. Бұл келер ұрпаққа жасалған баға жетпес тарту. Независимость Казахстана открыла нашим соотечественникам дорогу на историческую родину. Я жил сын қолым, қиылсын көшін, рухты жырға арқа болады. Азатты қалғаннан бергі 29 жылда, қандастарымызды көші отанына қарай ағылды. Елбасының нұрлы көш атты бағдарламасы арқылы, шетелде жүрген этникалық қазақтар отанына оралды. Қазақ тілі қазақ ұлтының мәдени тұтастығының басты қайнар көзі. Туған тілді тірілту және өзінің жаңа мемлекеттік мәртебесіне орай жаппай қолданысқа енгізу мәселесі ел басымыздың басты назарында болды. Сөйтіп, 1993 жылғы конституция жаңа тіл саясатының іргетасын қалады. Елімізде мыңға жуық қазақ балабақшасы мен орта оқу орны ашылды. Тағдыры тоғысқан 130-ға жоқ этностың оймыратты. Үйлестік таппаса, береке де қонбас еді, мереке де болмас. Осыны озық ойлай білген елбасы Нұрсұлтан Назарбаев 1995 жылдың 1 наурызында құтты мекенге тұрақтылық тамыры жайғызатын институт Қазақстан халқы ассамблеясын құрды. Феномен мира заключается в мире и согласии народов великой степи. Единство народов Казахстана – одна из основ обеспечения национальной безопасности государства. Мы стали единой нацией. Алға ұмтыл тек алға, алда қойған мақсатқа, қол соз еш дайын ба сен. Әрбір ақтанға үміт міндет арқала қолсыз армандарға сен болашақ жарқын болсын
бірлікпен орта толсын. Жетелейтін бізді тек алға. Бәріміз бірге бір үйдің баласындай, қол ұстасып таң қалмай, жылжимыз сонда тек алға. Бәріміз бірге бір үйдің баласындай, бірлігімізді сақтай, жылжимыз сонда тек алға. Бәріміз бірге. Бөленген күн нұрына, әркез бол сен тек алда, елім бақытты мекен. Болашақ жарқын болсын, бірлікпен орта толсын, жетелейтін бізді тек алға. Бәріміз бірге бір үйдің баласындай, қол ұстасып таң қалмай, жылжимыз сонда тек алға. Бәріміз бірге бір үйдің баласындай, бірлігімізді сақтай, жылжимыз сонда тек алға. Бәріміз бірге. Бәріміз бірге. Елбасының белгілеген тағы бір қағидасы – адам капиталына арқа сүйеу. Білім сапасының артуына жол ашқан негізгі шешімінің бірі – Қазақстанда білім берудің ең заманауи, инновациялық, көп тілді моделін қалыптастыру идеясы болды. Осылай, 2009 жылда талантты балалармен жұмыс істеуге арналған біріге жоба Назарбаев зияткерлік мектептері дүниеге келді. Флагманом казахстанского образования, современным и интенсивно развивающим вузом стал открытый первым президентом в 2010 году Назарбаев университет, где обучение ведется на английском языке, а программы соответствуют высшим международным стандартам. Тәуелсіз Қазақстан тарихының басты тағылымы мынада. Кез келген тығырықтан жол тауып, кедергіні мүмкіндікке, тәуекелді табысқа айналдырып, ең асқақ арманға қол жеткізу әркімнің өз қолында. Жеңіс пен жетістік жасқанбай алға ұмтылғанның еншісінде. Қазақстанды жоғары дамыған мемлекетке айналдыратын азат ойлы, жаңашыл да жасампаз азаматтары. Ұлы тарих кемел келешекке жетелейді. История независимости Казахстана – это яркий путь побед и достижений. Становление и самоутверждение нашего государства. Сердечно поздравляем вас, дорогие земляки, с Днем Независимости Республики Казахстан! Жасайбер! Жайнайбер! Тәуелсіз Қазақстан! Отан ана, от бердің жүрегіме. Риза боп қараймын гүліне. Бабаларым сомдаған бағзы бейнен тәуелсіз боп түрленді, түледі де. Менде қандай арман бар, асыл ана, жарай алсам халқымның тірегіне. Жасай бер жасай.
аңсаған баба, аңсаған елім. Бостанды едау асыл арманы. Елім менің аңсаған, тас бұғаудан босаған, құтты болсын отауын бол. Берік болсын ол. Сен осын, жиылсын қалым, құйылсын күшін. Ертенің үшін аянбай елім. Оянша елім, жиылсын есім. Ұрпақ үшін, ел үшін, ата мекен жер үшін. Берекенің бірлігің ол, тас емесің ол.